стадионда тек қана бұл спорттық форум ғана емес, сондай-ақ бұл үлкен саяси маңыздылығы бар ойындар. Елбасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында сол кісінің халықаралық аренадағы бір жоғары авторитетінің арқасында осындай құрлықтық дода тұңғыш рет біздің елімізде Қазақстан жерінде өтіп отыр. Сол себепті ардақтаған сіздерді осындай үлкен мерекемен тағы да шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Также хочется немного рассказать все-таки о церемонии открытия, и над которой трудится группа компании Игоря Крутого. Это известный продюсер, это известный всем, вы его знаете, дорогие друзья. Да, и режиссером-постановщиком этого шоу явился Алексей Сеченов. Вы знаете, действительно, на протяжении 2 лет велась огромная работа. Специалисты московские, специалисты исследовали всю нашу историю, культуру. Ну сейчас, Мадина, я смотрю, оглядываюсь по сторонам. В нашей комментаторской кабине находятся еще мои коллеги из европейских каналов, и французы, и испанцы, и англичане. Поэтому сигнал церемонии открытия подается на все европейские страны, на все азиатские страны. И эту церемонию смотрят буквально во всем мире, не только у нас в Казахстане, не только в Азии, везде. Да, здесь сейчас работают более 40 камер. А теперь давайте вернемся на нашу главную арену. Итак, перед вами пролог небольшой. Буквально через несколько секунд начнется сама церемония открытия. А сейчас вы видите вот большие барабаны. Это даблы, расположены в центре большой арены. Вокруг арены по периметру вы видите золотую корону. Как вы помните, в далеком еще 1939 году в горах Зайдинского Алатау было обнаружено погребение жрицы. Вот оно в истории осталось как Каргалинский клад. И вот осталась корона. Ну, корона, конечно, не сохранилась. Диадема. Она не сохранилась вся, остались боковые части. И сегодня вот эта диадема идет в прологе нашей церемонии открытия. Вокруг диадемы, золотой диадемы наших героев. Если приблизиться поближе, если сейчас режиссер трансляции покажет, вы видите, в золотых одеждах, пока непонятно, кто они, представляют и людскую расу, и люди, и как бы полулюди, полуживотные, быть может, животные. Довольно интересное представление. Идет знамение того, что они отсчитывают обратный отсчет времени. Дорогие друзья, если вы видите, наверху, вон в углу с левой стороны висит огромный монитор, где идет обратный отчет времени. Отчитываются последние минуты до начала церемонии открытия. Я құрметті телекөрермендер, сахнада біз 7 дабылдан тұратын оркестрді көріп отырмыз. Олар әр минут сайын кері санауды соғып тұрады. Сонымен қатар уақытты санап тұрған үлкен құм сағаты орналасқан. Міне ардақтаған, бірнеше сәттерден кейін біз қазір салтанатты ашылу рәсімімізді бастаймыз. Қазір ортада тұрған міне құм сағат көрсетуде біздің режиссеріміз. Қазақстан Республикасы кең байтақ еліміз, Құдайға шүкір, оның көптеген бөлігі күншөлейттен тұрады. Сол себепті құм сағаты әрине бұл ашылу салтанатының жақындап қалғанын көрсетсе абзал бәрімізге. Ортамызда болды соңғы минуттар есептелуде, мына тәл деп аталады кіріспе бөлім. Жаңа естеріңізге тағы да сала кетейін, іле алатау онда табылған абза елдің қабірі табылған болатын 1900 сол абза елдің қабірінде басына киетін тәж табылған еді. Осы тәж образ ретінде салтанатты ашылу рәсімінің салтанатына, яғни кіріспесіне алынған еді. Тәж алтынмен жалатылған, тәждің айналасында жануар, құсқа бейнеленген кейіпкерлер айналып уақытты жақындаттыруға бізде. Ересепте одан әрі жоғалсы да байқатыңыздар ма, құрметті Дәулет Болатұлы, Мадина Астана аренада ине шаншарлер жоқ, ал міне орталықта қазір қадірменді достар айналмалы экран пайда болды. Өздеріңіз көріп отырсыздар, не деген тамаша көрініс? Қандай керемет көрініс, шын мәнінде. Тағы да құрметті телекөрермендер, бір айтып кететін жай, бұл салтанатты ашылуына 6000 адам шақырылып, 6000 адам осы қойылымға қатысып жатыр. Міне қараңыздар, айналмалы экранның үстінен алаугерлер түсті. Бұл тұрғыда айта кететін жай, қалың парлаздардың соққысына кейін бұлар жүгіршіні өтіп.
Міне, қарасаңыз, айналмалы экраннан, міне, алаугерлер. Бұл айтайын деп отырғаныма, Қазақстанның ұсынысымен алғаш рет қысқы Азия ойындарында алау оты жағылды. Бұрын Азия ойындарында алау оты болмайды, алау эстафетасы. Осы ойындардан бастап Қазақстан ұсынысының қабыл алған Олимпиада Азия кеңесі келесі ойындарда да алау эстафетасын жүргізетін болады. Міне, орталық экранда 40 секунд қалды салтанатты ашылу рәсімінің басталуына. 30 секунд қалды. Өздеріңіз көріп отырсыздар, қадірменді телекөрермендер. Алаугерлер үдере түсті өз жылдамдықтарын міне режиссеріміз көрсетуде. Жылтымалы экранмен. Остаются считанные секунды до начала открытия седьмых зимних азиатских игр. 20 секунд остается. 9, 8, 6, 4, 3, 2, 1. Дорогие друзья, примите наш искренний поздравления. Стартовала наша церемония открытия. Стартовали седьмые зимние азиатские игры, которые впервые проходят у нас в Казахстане, в Астане и Алма-Аты. Действительно, такого мы еще не видели. Прекрасный пролог и этот крепящийся монитор, экран развалился на мелкие кусочки. Да. Это как